Ой, кел, кел. Не болды? Шамаң жететін нәрсеге қарасай. Қараған жоқпын мен, құршы. Көріп тұрмын ғой мен. Қараған жоқпын. Бүйтші онда. Ары қарап, бері қарап айтшы, қараған жоқпын деп. Болыпты, айтам не? Қараған жоқ. Жатыр қазір. Өтірік айтып тұрсың ғой сен. Бір попытка бар. Көр. Күліп атсың ғой сен. Ырыңдамашы. Қойшы. Малсың ғой, үйреніп қалдым ғой саған. Көп сөйлеме болды. Ей, сен айфонға бағасың ба? Өзім ақшам алдым. Ары қарап, бері қарап айтшы кәні. Өз ақшам алдым. Не болды ал мынау? Басынан, басынан. Қара. Өз ақшам алдым. Мал екенсің ғой, мал. Құш, ренжідім мен саған вообще. Құдай ай мынау. Е бала, мына мынаны өткізіп берші. Көзің жақсы ғой сенің. Хайыңыз. Мына. Соттым кәні мен. Кәні ине. Қай жерлерге түсуі мүмкін ол? Лақтыра салдым ғой былай қарай. Ей, екеуің тоңқайып алып не істеп жатсыңдар, ей? Абайламайсыңдар ма енді? Ізде, ізде, іздей беріңдерші. Болды уже. Қазір табылмайды ғой. Біреуге кіреді сонымен. Табылды ау дейме? Табылды, табылды, табылды. Жуан ине ау дейме? Жуан. Жуалдыз ғой, жуалдыз. Берсе енді. Басқа ине іздей бер енді сен. Басқа ине жоқ еді ғой. Мынау қазір алынбайды, мен гарантия беремін. Плотно отырдым, ровно. Ой, бейшара. Құдай ай, құдай ай, нем бар еді, нем бар еді, нем бар еді. Қабай, қабай, қабай. Нем бар еді, көмектесем деп, нем бар еді. Убай ай, убай ай, убай ай. Айбай ай, айбай ай, айбай ай. Такси ма інім? Жүр, апарып тастаймын. Отыр. Бармаймын, ей, бара берші өзің. Ұрыспай, ей. О, үш бала келе жатыр как раз. Мына үшеу мынаған келе жатыр ма деймін. Обал болды мына бала. Ой! Не болды? Ей? Кеттік, айдасаңшы, тез тез. Ей, мынау үшеуін алып кетейік как раз. Ей, ол- Салон боламыз сол кезде. Е? Такси ма жігіттер? Жапшы аузын. Ей, а? Е, сен сыртқа шық тез. Е, шықшы бауырым, е. Телефон қойып таста, денсаулығын қойып таста ана. Ештеңе бере алмаймын. Негізі жігіттер, үшеуміздің біреуімізге жабылғанымыз ұят болады. Е, азамат, міне, міне, міне еркек. Е, азамат. Екеуін де сындырып кетейік конкретно. Е, мал екенсің ғой сен, азамат. Е, сыртқа шықшы тез бұл. Е, шықшы бола сыртқа, е. Сыртқа шықшы, сыртқа шықшы. Сендерді де сыртқа шығара салмаппыз ә? Не дейсің? Ай, өзім әшейін. Е, шықса болсын сыртқа. Мені қорқытып. Е, бош, е, шықшы бол, е. Бісмілла, бісмілла. Денсаулығын қойып таста, телефон қойып таста, бауырым. Өлі, сіз ба? Ей, мен емес, ей. Қойыңызшы. Біліп отырмын ғой. Байқаусызда шығып кетті. Болды енді өйтіп істемеңіз. Ұят болып қалды. Ештеңе қылмайды. Е, сен қоймайсың ба? Иіс жоқ, ей, жата берші. Иісі адам өлтіреді ғой мынаны. Спичка жаға сал, не дейсің маған? Спичка жоқ бұл, таусылып қалған. Ішіміз ауырып жатыр, не болыпты? Қимылдатпа, көрпеңді вообще қимылдатпашы. Опа, біреу кетті ал. Маған иісі бар. Бля, ақ, кеттім міне, басқа жаққа жатамын. Бұл мертвый сезон деген бітпей ма бұл? Қиналып кеттім. Ойбай, сорлы. Жыл 12 ай мертвый сезон ғой бізде. Көп сөйлеме бұл сен, ырыңдамай. Не енді рас қой? Тырнағымызды жеп отырық. Шашымызды феримен жуып жүрік, айуан ау. Е, ұнамаса құры бар онда төркініңе. Кете алмайды деп тұрсың ба? Құры? Кетем. Мені мүсәпір көресің ау деймін, ә? Менікі анау. Көріс, көресің осы. Менің шалбарым ғой анау, сәл қараса ішінде. Киімім де жоқ қой, киімім де. Ел не? Қалай сен, е, амансыз ба? Сен қайда жиналып отырсың? Ей, мына қызыңыз кетем деп отыр ғой төркініме. Ей, қызым, мал болып қалғансың ба сен? Сіз жайша жүрсіз ба, мама? Әкең қуып жіберді мені. Мен әлде қандай қылып мына жақта қырылып сіздер жаққа барам ба деп отырмын ғой. Е, айуан, ей. Ей, сен кемпірдің нақұрысы болып қалғансың ба сен, е? А? Ей, мыналарға не үшін келіп алдың? Ұят болды ғой. Қалай, күйеу бала? Ассалаумағалейкум. А? Планның быт-шытын шығардыңыздар ғой. Бүгін бір тойып тамақ жейін ба деп едім. Планның бәрі быт-шыт болды. Кемпір. Қой, онда құрайық. Үй ішің ақылдаспаған ғой сен. Қақа барасың енді? Корольді баспайды дама. Түсінбесең, ойнамаса шешеңнің. Қойшы, мен мына ойынды түсінген жоқпын, ойнай алмаймын да. Қара қатын ойнайық онда. Кім ұтылады, сол шешінеді. Ойбай, мен ондай ойнамаймын. Ұтылып қала беремін мен. Қашан ұтылып жүрсің? Қоя берші, не аласың? Уф, күйдіресің сені. Мен алам, иә? Таңда. Айуан. Мына жақтан алсайшы. Ту, қайсысын таңдасам екен? Қара қатын болып қалатын сияқтымын. Ту, бір. Болды, ойнамаймын, кеттім мен. Кеткен несі? Қатын. Шай бірдеңе іш. Ей. Кімсің сен? Ей? Бөтен еркектің үйінде не жүрсің сен? Танымай қалған несі? Шешінбеші сен, ей. Пожалуйста, күйеуім келді. Ей, балалармен бас қосып бір бильярдқа барайық та, қанша уақыт болды ғой? Немене болды қатыннан сұранып? Қатыннан сұрану деген қою керек қой, я, мауқымызды басып бір бильярд ойнап қайтпаймыз ба? Немене біле ол? Болды ма, араласпаймыз сонда, үйісіп жүре береміз бе? Не қылды, одобрение берді ма? Я болмаса, ешкім шықпаса, мен не алам бір өзім шығып енді. Сен бара жатсыңдар ма уже? Ә, мына қатынның толғағы қысып жатыр. Роддомға апару керек ау уже. Ә, давай. Жындысың ба сен? Бала көтермедің ғой? Уайымдама. Қазір көтересің.